Будапешт туралы бейнебаян көрейік бірге. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов мырза. Federation of the Republic of Kazakhstan, Mr. Kenia Sirakishev. Құтты болсын Будапешт. Since 2017. Құрметті ханымдар мен мырзалар, dear Mr. Wizard, уважаемые спортсмены и любители спорта. Сіздерді қонақжай қазақ жерінде өткен дзюдодан әлем чемпионатының аяқталуымен шын жүректен құттықтаймын. Осы күндері Қазақстан ғана емес, жер бетіндегі барша спорт сүйер қауымның назары Астана төрінде болды. Әлемнің 120 елінен келген ең үздік спортшылар дзюдо өнерінің тамаша үлгісін көрсетті. Мен осы жарыста жеңіске жеткен чемпиондарға және ең мықты дзюдошы атағы үшін көрескен бүкіл спортшыларға алғысымды білдіре отырып сәттілік тілеймін. Let me also take this opportunity to thank the President of the International Judo Federation for giving us the opportunity to host this World Championship. Indeed, we are no strangers to hosting World Sporting Championship. For me, in Kazakhstan, strongly believe in the positive role that sport has to play in society. Все поклонники дзюдо с большим интересом наблюдали за ходом соревнований. Этот чемпионат в Казахстане стал настоящим праздником для всех спортсменов и любителей спорта. Благодаря всесторонней поддержке главы нашего государства Нурсултана Абишевича Назарбаева мы растим наши спортивные таланты и всегда готовы проводить столь значимые соревнования, получая большой опыт и огромное удовольствие от этого яркого зрелища. Желаю всем вам новых спортивных достижений и побед, а также успешного выступления на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро. Благодарю за внимание.